кітап сүйер адамның да жолдасы. Кел досым, кітап оқы жалықпа, оқы оқудан хан талмашы. Есенберді Ерназар. Осылайша Толқын студиясының жастары, қостанайлық жастарды кітап оқуға шақырып, кітап оқыған қазіргі таңда сәнді екенін, ал кітапхана білімнің сәнді де мәнді ордасы екендігін түсіндіріп келеді. Армысыздар құрметті әдебиет сүйер қауым, қадірменді қонақтар, оқырмандар мен онлайн тыңдаушылар. Кітапхана ұжымы мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру, кітап оқуды насихаттау және жастардың көркем әдебиетке деген қызығушылықтарын арттыру, жастарға жігер беріп, болашақтарына жол сілтеу, шығармашылық жолда жүрген жастардың басын бір арнаға тоғыстыру мақсатында 2017 жылы ұлыстың ұлы күні қарсаңында мерекелік іс-шарада кітапхана ішінен Толқын деп аталатын жас ақындар, жас жазушылардың басын қосатын студияның тұсауын кескен болатын. Кітапхана қызметкерлері руханияттың маңызды саласы болып есептелетін әдебиет әлемінің жас буын жаңа есімдермен толығуына үлкен үлес қосу мақсатында айтулы Толқын шығармашылық студиясының жас дарындары Сералы Мырзабай, Орасқан Зейнолла, Венера Абдрашева, Сырым Жанжігітов, Гүлназ Тасболат, Алмас Тоболов пен Жадырасын Дәулеттің оқырмандармен жүздесулерін, шығармашылық кештерін кітапхана ішінде және достық үйінде өткізіп келеді. Бүгінде сол шығармашылық кештің жалғасын тауып, Толқын студиясының жемісі ретінде білімге құштар, әдебиетке құмар, өз ойын өлеңмен өрнектеп жүрген жас талант Кеңшілік Бақытжамалдың алғашқы шығармашылық кешін ұйымдастырып, туған елдің еркесі атты тұңғыш кітабының жарыққа шығуына кітапхана ұжымы болып қолдау көрсетіп тұсаукесерін өткізгелі отырмыз. Бақытжамал, қош келдіңіз кітапханамызға, жақсылап жайғасыңыз. Бүгінгі іс-шараға сондай-ақ арнайы шақырған қонағымыз да бар. Қара сөздің құдіретімен қарағылды қақ жарып, еліміздің рухани дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген журналистика ардагері, жазушы, әдебиетші Серік Шайман. Және сондай-ақ бізге онлайн байланыс арқылы шығып отырған Қостанай облысындағы Ақжол партиясы филиалының басшысы, ақын, журналист, Толқын шығармашылық студиясының жетекшісі Мешіт Ғазизұлы және Досжан Қымбат Мұратбекқызы. Сондай-ақ кітапхана жанындағы жас дарындарға, жас таланттарға арналған Толқын шығармашылық студиясы мен Тұмар өнерлі жастар үйірмесінің мүшелері. Сондай-ақ Бақытжамалдың ұстаздары Қарасартова Гүлден Жұмағалиқызы, Ахметбекова Асылтас Жақсылыққызы, Жараспаева Жанат Ерденқызы, сондай-ақ группалас достары Бақытжамалдың Қостанай гуманитарлық колледжінің қазақ тілі мен әдебиеті факультетінің 4-ші курс студенттері, әдебиетті сүйетін, өлеңді түсінетін Өмірзақ Сұлтанғазин атындағы Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің қазақ филология факультетінің 1-ші курс студенттері мен Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің журналистика факультетінің студенттері де кітапхана оқырмандары және Бақытжамалдың ата-анасы да бүгінгі онлайн байланысқа қатысып отыр. Күй емес пе ботасыз нар едірген, ән емес пе аққудай жар ілдірген, жыр емес пе жүрекке жел бітірген, олар барда қалайша тарылдырген деп қазақ халқының ән күйі мен жырының өзіндік ерекшелігін, даралығын паш етіп, мұндай өнері бар халықтың ешқашан оймайтынына жұбан ақын осындай үлкен сенім артқан екен. Олай болса, кітапхана жанындағы Тұмар өнерлі жастар үйірмесінің мүшесі Кәкенова Дәржанды әсем әнімен ортаға шақырамыз. Дәржанның орындауда ұстазым әнін қабыл алыңыздар.
жазылған Ақчамалдың ұстаздарына арналған еді. Көп рахмет Дәржан. Олай болса жалғастыра отырайық шарамызды. Құрметті қонақтар, оқырмандар, Ақчамал бүгінгі таңда Қостанай гуманитарлық колледжінің 4-ші курс студенті. Ол шығармашылық пәндік олимпиадалардың облыстық республикалық жеңімпазы. 2016 жылы Көкшетау қаласы жасөспірімдер арасындағы ең үздік қыз бала рөлі Оскар кубогының иегері де атанып үлгерді. 2016 жылы Қазақстан Республикасының Жас патриоттар академиясының мүшелігіне енген. Қостанай қаласы Жас ақындар мүшәйрасының 3-ші орын иегері және 2019 жылы Тәуелсіз мемлекеттер достастығының ең үздік студент 2019 иегері атағын алды. 2018 жылы Ақчамал Қостанай облысы латын қарпі тақырыбындағы дебат сайысында 3-ші орын және сөз шебері номинациясына да иеленген. 2019 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін Қостанай гуманитарлық колледжі мекемесінің еріктілер ұйымының президенті, ал 2020 жылдан бастап ол Қостанай гуманитарлық колледжі мекемесінде Талшын дебат клубының президенті. Ақчамалдың өлеңдері Толқын шығармашылық студиясының жыр жинақтары топтастырылып, Николай Островский атындағы қалалық кітапханасының жанынан шығып тұратын жас керуен альманахына енген. Осындай білімге құштар, әдебиетке құмар Ақчамалдың шабыты жеткенінше, махаббат, туған жер, жастық шақ, табиғат және ұлт пен тіл тақырыбында ішкі дүниесінен қайнап шыққан шығармалар енген Туған елінің еркесі атты тұңғыш кітабының бүгін міне тұсаукесерін өткізбекшіміз. Қатарынан 2 жыл толқындықтардың шығармалары жинақталып шыққан жас керуен альманахы және бүгін тұсауын кескелі отырған Ақчамалдың кітабы. Бұның бәрі ең бастысы Толқын шығармашылық студиясы жастарының жемісі және қалалық кітапхана ұжымының бүгінгі ұрпақтың бойына отаншылдық пен елшілдік рухын сіңіре отырып, жастарға адамгершілік эстетикалық, мәдени рухани тәрбие беру бағытында жүргізіп жатқан жұмыстарының бір қатары деп те айтсақ болады. Жоғарыда енді Ақчамалдың түгелдей теріп жетістігін атап өттік. Солай ма? Ал туған жері жайында мүлде сөз етпедік. Себебі бұны Ақчамалдың өз еншісіне қалдырдық. Туған жерім, арқалығым, өсіп өндім торғайда, қос мекеннің мәдениеті бойды жаулап алмай ма деген мына бір туған жер туралы өлең жолдарынан арқалықтан екеніңізді байқадық. Ақчамал, енді олай болса, отбасыңыз, ата-анаңыз, туған жеріңіз жайлы әңгімелей отырсаңыз. Рахмет, Ботагөз апай. Жалпы туған жерім талай дара тұлғаларымызды дүние есігін ашқан Арқалық қаласы. Арқалық қаласында тусам да барлық балалық шағым өткен, алғаш мектеп табалдырығын аттаған жерім ол Торғай маңайындағы, бер жағындағы Албарбөгет деген ауыл. Сол жерде ең алғаш рет 1-ші сыныпты да Қартөбе орта мектебінен аттадым. 1-ші сыныпты сол 1-4-ші сынып аралығында сол Албарбөгет ауылында болдым. Жалпы қазақ халқында менталитетіне сіңген бойынша тұңғыш бала ата-әжесінің қолында өсуі керек дейді ғой. Біздің отбасымыз сондай менталитет ұстады ма, әлде басқа себептер болды ма? Ата-әжемнің қолында өскен баламын. Сол 4 жыл бойы ата-әжемнің қолында болдым. Одан кейін 5-ші сыныпқа ауысқан кезде осы Қостанай облысы Меңдіқара ауданына келдім. Ата-анамның қолына. Қазіргі уақытта Қостанай гуманитарлық колледжінде қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәні мамандығы бойынша 4-ші курс студентімін. 5-ші және 9-ші сынып аралығын сол Ғаппаш Жұмабаев мектебінде оқыдым, білім алдым. Жалпы ата-анам сол Жұмабаев мектебінде екеуі де ұстаз болып қызмет атқарады. Анам қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәнінің мұғалімі болса, әкем музыка пәнінің мұғалімі. Енді қос ұстаздың баласы болғаннан кейін өзім ол кісілердің асып қайда барамын деп мен де ұстаздық жолды таңдадым. Қазіргі уақытта сол мамандық бойынша білім алудамын. Үйде отбасымызда 4 адамымыз: анам, әкем, сіңілім және мен. Сіңілім 7-ші сыныпта оқиды. Жалпы қазақ ең бірінші амандасқанда ру сұрайды дейді ғой, осы ретте руды да айта кетуді жөн көріп отырмын. Руым орта жүз, арғынның ішінде досым арғын. Отбасым жалпы біздің Омаровтар отбасы Меңдіқара ауданына, Қостанай облысына шығармашылық отбасы ретінде танымал. Яғни шығармашылық отбасы, өнерлі отбасы деп айтылады көбінесе, себебі отбасымызбен көптеген
осы отбасылық байқаулардың жеңімпазымыз. Әрдайым болып жатқан іс-шараларға қатысып отыруды жөн көреміз. Тамаша, бәрекелді. Осындай ұстаздардан тәлім тәрбие алған, осындай ата-анасы ұстаз болғанда, осындай керемет жандардан тәрбие алған бала жаман болмайды. Тамаша, бәрекелді. Ата-анаңыздың өмірін ары қарай жалғастыруға нәсіп етсін осындай. Олай болса ары қарай жалғай отырайық. Самайдағы ақ шашыңды сыйлаймын, әсемінде гүлін сөзге жинаймын, кірбің түспей қабағыма әжетай, шалқып тасып, еш қартаймай жүрдайын деген әжеңізге арнаған өлең жолдарыңызды ең алғашқы өлеңім деп жазыпсыз. Қазір енді жасыңыз бақытжамал 19-да. Сонда қалам тербеуге қанша жасыңыздан құмарттыңыз? Бақытжамал, бір сұрақ қойып, сіздерге естіліп тұр ма, бәрі жақсы ма, әлде қаттырақ сөйлейік пе? Естіліп тұр ма, көрермендер? Осы қадынан деген кітап шығып, естіліп сырты. Солай естіліп Естіліп тұр ма сіздерге бәрі жақсы? Жалпы мен ең бірінші өлең жазбай тұрып, өлең жаттағанды жақсы көретінмін. Даярлық сыныбында оқыған кезде 2-3 шумақ өлеңдер береді ғой. Ана жайлы, әке жайлы болсын. Сол өлеңді 1-2 рет оқыған кезде ойымда тез қалып қоятын. Содан бастап өлең жаттауға қызығушылығым арта бастады. Таңертең кейде өлең жаттамай кеш ұйықтап қаламыз ба сабаққа өлең жаттауға берген кезде. Сол кезде таңертең ұйқымнан тұрып, сол 5-6 шумақ өлеңді 10-15 минут жаттап алатынмын. Содан мұғалімдердің сондай қабілетімді көріп, абай оқулары дейді ғой. Осы мектепшілік ұйымдастырады ғой, сол мектеп оқушылар арасында. Сол абай оқуларына қатыстыра бастады. Кейіннен адам жалпы өлең жаттаған кезде сол өлеңнің мағынасына терең мән бере бастайтындығын түсіндім. Өлеңнің ұйқасына кейбір өлеңдер келіспей тұрса, бунақтар ұйқасына соған аса мән бере бастадым. Содан кейін ең алғаш рет осы 8-ші наурыз мерекесі болды, 6-шы сынып оқып жүрген кезде, жаңа жоғарыда айтып өткендей, ата мен әжем тәрбиесінде болғаннан кейін ең бірінші өлеңімді әжеме арнамай кімге арнаймын деп ойладым да, бір жағынан тілек ретінде, бір жағынан құттықтау ретінде 8-ші наурыз мерекесіне әжеме арнап өлең жаздым. Басында бір шумақ жазғам, кейіннен өзім оқыдым, аздап енді ұйқасы шамалы бар екен, сосын тағы да 2 шумақ қосып, келесі күні әжеме оқып бердім. Әжем қуанды қатты. Әжеме қатты ұнады өлеңім. Содан бастап ақырындап газетке мақалалар жаза бастадым. Меңдіқара үні, Қостанай таңына газетке мақалаларым шыға бастады. Өлең жазуға қабілетімді көрген қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәнінің ұстазым мені абай оқуларындағы өлең жазу номинациясы болады ғой, соған қатыстыра бастады. Одан бөлек басқа да бірнеше байқауларға қатыстыра бастады. Сол өлең жазуым 11-12 жасынан бастап басталды десем де болады. Қол шапалақтамай қойыңыздар, бәрі қытырлап көтермей жайды салып, үш жерде кәдімгі тірдей болып жатқандай. Енді кезекте әдебиетке бет бұрған жастарымызға әркез тілеулес әрі тілектес болып жүретін аға буынға, Серік ағамыз бүгін қонақ болып келіп отыр. Серік ағамызға сөз кезегін бергім келеді. Бақытжамалға бір жылы лебізіңіз болса, мархабат. Рахмет. Бақытжамалда енді былтырдан қалды еңбегіне алып сөз жаздым ғой, қысқаша. Жалпы енді сол сөзінде өзімнің ойымды айттым. Негізінде енді Бақытжамалдың өмірбаянымен жаңа ғана танысып отырмын. Соған қарағанда өлең баланың болашағы, ата-ананың жақсы тәрбиесін көрген ата-ана әжеде. Өзі торғай бойында туып өсіп, сөйлеген кішкене алғашқы өмірдің есігін ашқан екен. Қаратүлек мектебінде де оқыды болсын. Қазір мен де араласып мысалы. Бала, мен ойлаймын, келешегі зор. Талапты, сосын ізденгіштігі байқалады. Өлеңдерінде ой бар. Ұйқастары болса да жаман емес, жақсы. Сосын қамтының тақырыптары самал бар. Сондықтан мына ойды бүкіл дүниедегі ой, ақыл ойдың, жауһардың бәрі осы кітапта. Ол кітаптан өзінің көбірек оқып, ізденсем, ойын толғап, қиялын ұстап алып деген сияқты. Өзім бала кезімнен бастап өлең жаттаған екенсің, ол да мысалы есте сақтау қабілетінің жақсы екендігін білдіреді. Ол
есте сақтау қабілеттілігі сенің келешегіңе үлкен болашақ нәрсе оқыған нәрсенің бәрі жағында қалатын болса оны өмірде ойлана білсең одан үлкен жетістік шығаруға болады. сондықтан бақытшылауға қаланың сәтті болсын дейміз, табысты болып әдебиеттің үлкен жерді айнынан көретін болайық. Біздің қазақта белгілі ақын қыздарымыз қаншама Фаризадан басқалар да бар деген сияқты. Сондықтан сол халқымыздың еліміздің жақсы көрнекті ақын болуға тілектеспіз. Сәт сапар тілейміз. Сағатың құтты болсын. Мұнда жалғай отырайын Сергей ағай. Құрметті қонақтар, оқырмандар, онлайн байланыста отырған Сергей ағай, міне Николай Островский атындағы қалалық кітапхана жағынан құрылған Толқын студиясының мүшесі ғой Бақытжамал. Содан бастамасақ қайдан бастаймыз? Толқын шығармашылық студиясының мүшесі, кеншілік Бақытжамалдың төл туындысы, туған елін еркес атты төл туындысын тұсаукесер рәсімін Сергей ағайға ашуға рұқсат етіңіздер. Сергей ағай, тұсаукесер берсек. Қалай тұрды, қарап кетті тұққа? Алдымен тұрайық па? Сергей ағай, алдымен тұрайық. Бұл жақта да бір камера бар. Жарайды. Опа. Құтты болсын. Құтты болсын. Кәдімгі көбейе берсін. Тамаша. Жақтағыларға да рахмет дейін байланысты отырайыз. Көрейін жақта шақалақтайды жауып. Жалғай отырайықшы шарамызды. Құрметті көрермендер, қалайсыздар? Естіліп жатыр ма? Бәрі жақсы ма? Бір-екеуіңіз дыбыс беріп қойсаңыздар, байланыс қалай? Естіліп тұр ма? Мен барша күшен қатты сөйлеп жатырмын, өйткені естімей қалама деп. Қатты сөйлеп жатырмын, естіліп жатқан шығар, иә? Ал енді Бақытжамал шабыттың ортаймасын, шығармашылық беттен көріне бер. Жалғай отырайық ары қарай. Сергей ағай, енді жалпы өлеңге, әдебиетке бет бұрған жастарымыз бар, онлайннан тамашалап отырған. Сол кісілерге енді бір ақыл кеңесіңіз болса, өзіңіздің өмірден түйгеніңіз мол ғой. Бір айтып жіберсеңіз оқырмандарымызға. Рахмет. Енді мынау әдебиет әлеміне бет бұрып соған қадам басқан жастар бұл енді әдебиет армысы деген тәмсіл бар. Әдебиетке кіргенде оған біреу еліктеп көреді. Біреу бойындағы шығармашылық қуат, толық тасып сөйтіп көреді. Сондықтан қай жағынан алып қараған жағдайда да еңбекқорлық керек. Кез келген шығармашылық жұмыста. Сондықтан жастарымыз ерінбей жалықпай еңбектен өзінің қаламын ұштаса, ізденсе, сосын бүгінгі қоғамның тыныс-тіршілігін шығармасына арқау етсе, ұлттық дәстүрлерімізді, салтымызды, ұлттық құндылықтарымызды шығармасының басты өзегі етіп алса, сонда бұл шығармалары өміршең болады. Мәселен, Қоғалилардың, Қадырлардың, Тоңбайлардың поэзия саласында, ал енді жазушылық саласында әдебиетшілеріміздің шығармаларының халықтың өмірінің орнын басты себебі оның халықшылдығында, шынайылығында, жазғандықсыз шынайы өлімді көрсеткен. Сондықтан жастарға еңбекқорлықты тілеймін, шығармалар шынайы болсын, ұлттық жаңағы қайнарынан құндылықтарынан суарылатындай болсын, сонда ол оқырмандарына кең қолдау ете ойлаймын. Әрқайсыларына жастардың сәтті етпей, шығармаларын көбейе берсін, еңбекпен жемісті болсын деймін. Рахмет Сергей ағай. Онда біз байланыста отырған кісілермен хабарласқымыз келеді. Байланыста отырған біздер міне Толқын шығармашылық студиясының жетекшілері бар, қымбат апайымызбен Бешіт ағайымыз. Байланыста отырсаңыздар, мархабат, жылы лебіздеріңізді білдіріп жіберсеңіздер, бүгін Бақытжамалға төл туындысының тұсаукесерін өткізіп жатырмыз, шығармашылық кешін. Қымбат апай, Бешіт ағай. Сәлем, естіліп тұр, жақсы естіліп тұр, өте жақсы. Мен енді оқуға келгелі біраз жастармен таныс болдым. Қуантатыны, қадамы қуантатыны, болашағынан үміт күтетін жастар бар арасында. Әрине, мен алдында айтып жаттым ғой, әрбір кездесу өткен сайын айтып отырамын. Қолдан ақын жасап шығу мүмкін емес, егер қанына сіңген қасиет болмаса,
робот емес қой ақынды жасап шығу деген. Бірақ солардың ішінде қыздар поэзиясының ішінде Қостанайда үмітпен қарайтын өзі саусақ пен санарлық жастар болатын болса солардың басында Бақытжан Малдыбеков болды. Бақытжан өзі мақтан емес, біз мақтауға ұмтылмыз ғой, бірақ жақсыны көрмекке дейді. Жас болса да өте ізденімпаз. Кез келген тапсырманы тиянақты орындауға, сонымен қатар кейбір келмей жатқан тұстардың кемшілігін айтсам, кейбіреулер қазір жастарға қорқасың, бетіне шытынап қарай қалады. Бірақ түсіністікпен қарап, қателіктердің, кейбір теңеулерінің келетіндігін болатын болса, оны дер кезінде түзеуге, еңбектеніп ары қарай ойын жетілдіруге Бақытжан әрқашан дайын. Мен ойлаймын, жалпы сабақта да сондай шығар, дамышы тәжік тілінде дарынды ғой. Жаңа басында айтып отырсыз, қаншама кішкентай болса да, шынашақтай қазақтың қызы болса да, қаншама жетістікке жеткен. Колледждің қабырғасында, білім мектеп қабырғасынан білеміз, Бақытжанды жергілікті баспасөз беттерінде жарияланып жүрген амандық газеттерден бастап. Енді Бақытжан осы алғашқы түбіт қанат туынды дейді ғой, тырнақалды туындыларында шоғырландырып жинақ шығарып жатыр. Бұл да толқындықтан науқас отырғы сіздің абайдың арқасы. Екіншіден, әрине шығаратындай туынды болмаса, оны шығарып отырарлық не болмаса, оны шығармайтын едік. Әрине бұл жерде Бақытжан өзінің еңбегін, сенің бірінші еңбегін. Өткенде группада да айтып отырсың дейсің, анау бар, мынау бар, мен неге шығуым керек, өйтіп жатақтамау керек. Көрсететін дүние болатын болса, дер кезінде көрсетіп қалу керек. Мүмкіндік туған өзің. Енді бұл туындың әрине жақсылыққа, бүгін енді кітап оқырман қауымына бір үлкен бәріміз үшін енді мықтылардың, классиктер, жазушылардың қатары бәріміз қой бастаған. Өткенде қарап отырсам, Мақсатбек Шаяхметов ағамыздың тұңғыш деген кітабын тауып алдым, өзінің кітапхананың қолынан. Мынандай ғана кітап екен жұмшылда. Бәрі ағаларымыз, ортадағы бәрі мезі қарағайдай ағаларымыз солай бастаған еңбектер. Сондықтан да мойымау керек, ондайға жылтақтамау керек, мүмкіндік барда. Әрине бұнымен тоқтап қалма, Бақытжан, саған айтарым. Шығармашылық табысын көп болсын, еселене берсін. Әрбір баласы бәйгеге шапса, ата-анасы үйде отырып тақым қысады дейді ғой, сол сияқты қай-қайсыларын бәйгеге шауып жатсаңдар, пісіп жатсаңдар, біз үшін мәртебе, әсіресе Ботагөз апайымыз өзі қашан да сендермен жанашыр. Көбінде мен қозылып қалып жүремін, бұл жағынан ұят, келем өз ойлаймын, жұмыс басында отырсың, қағаз басында шыға алмайсың. Сондықтан да тек қана толағай табыстар, шығармашылық жол оңынан болсын. Қазақта қыздың жолында жіңішке дейді ғой, қыздар поэзиясы өте нәзік келеді, бірақ сенде өрлік бар, ерлік бар, жігерлік бар, осы қалпыңнан тайма. Шығармашылық деңгейін шарықтау шегіне көрінетіндей ертең үлкен залдарда осы шығармашылық кешкі өткізетін осы бастамасы болсын. Талай Алла бұйырса, талай шығармашылық кешіге куә боламыз деп ойлаймын. Көп рахмет, Мешіт ағай. Жылы лебіздеріңізге көп рахмет. Ал енді қымбат апай, кім бар байланыста, әлде ұстаздар бар ма екен? Бақытжан, Сәлеметсіздер ме? Мінекей, әлемдік ахуалға байланысты онлайн режимде кездесіп отырып қой. Сөзім естіліп тұр ма? Естіліп тұр, қымбат апай, естіліп тұр, өте жақсы. Жақсы. Естіліп тұр ба, е? Естіліп тұр, аха, жақсы естіліп отырмыз. Аха. Мінекей, онлайн режимде кездесіп отырмыз ғой. Мынау Толқын студиясы, жалпы кітапхананың жанындағы Толқын студиясы, ол жаңағы осындай біздің шығармашылыққа жақын жастарды шыңдауға, олардың өнеріне, талантына шабыт беруде және жеке тұлғаны қалыптастыруда зор рөл атқарады. Соның ішінде осы кітапхана ұжымының еңбегі ретінде Бақытжан жаңағы кітабының жарық көруін атап өту керек. Бақытжан жинағын, жыр жинағын өзім шолу жасап өттім. Ағай алғы сөзін жазып, үстіне деп әдемі бір жұп-жұмыр кітап ретінде шығарған екен. Жақсы бастама, жаңа туынды құтты болсын. Бақытжан қадамыңа гүл бітсін, ары қарай дами бер деймін. Өлеңдеріңді енді мен де бірдемені оқып шықтым, жарайсың. Болам деген баланың бетін қақпа бенім бұл дейді ғой. Шынымен де бұл жаңағы жинақ қылып шығарып жатқаны мынау шығармашылық адамына үлкен бір шабыт береді. Сенің қаламың ұштала берсін. Мына кітапқа енген өлеңдердің арасынан әжеңе арналып оқыдым. Жаңағы өзімнің жүрек жарды лебізім үшін
ішінен жан дүниемен жарып шыққан бұл да бір лебізім және отаншыл толғаныстарым да көңілімнен шықты, қуанып жатырмын. Бұл осы қалыптан тоқтамай алға қарай жылжи бер, жаңа мешіт ағайда жақсы тілектерін айтып жатыр ғой. Әмин дейміз, қабыл болсын. Ал енді өзімнің жаңағы менің негізі поэзиядан гөрі прозаға жақын ғой, сондықтан талдаудан гөрі саған тілек шекенім жетті